Тараз қаласында күзгі сенбілік науқан жалғасуда. Оған 8 мыңға жуық адам жұмылдырылды. Мемлекеттік қызметкерлер мен жастар көшелерде бөлек ірі сайларда күл қоқысынан тазартты. Күз тазалық мезгілі, қала мен елді мекен келбетін көркейту, күн қоқыстан тазарту жұмысы өткен сенбіде де жалғасты. Акция аясында қала көшелері мен саябақтар, кәсіпкерлік нысандар мен жергілікті тұрғын үйлердің маңайы тазартылды. Тазалық шарасынан облыстық көппейінді аурухана қызметкерлері де қалыс қалмады. Қайта келсе, қаланы тазарту жұмыстары қараша айының біріне дейін жалғасады. Сағат 9-да уже бастадық, өздеріңіз көріп тұрсыздар, уже вообще бітіп отырмыз. Қаламыздың көркеюіне, тазалығына үлесімізді постоянно қосып отырамыз. Қосамыз да, бұл біздің жұмысымыз, өзіміз үшін, қала үшін. Облыс әкімінің бастамасы мен қолға алынған игі шараға қала тұрғындары, мемлекеттік қызметкерлер, кәсіпорындар мен ұйым өкілдері бейжай қарамады. Сенбілік барысында 8 мыңға жуық тұрғын қала аумағындағы көшелерді ретке келтіріп, ирригация жүйелерін тазартты. Аталмыш шараға 21 техника жұмылдырылып, 126 тонна күл қоқыс шығарылды. Осы аптадағы сенбілікте қала тұрғындары өз аулалары мен көшелерін тазартудан да қалыс қалмады. Қаламыздың тазалығына қосқан ұлысымыз, субботникке шыққанымыз. Сосын өзіміздің территориямыз таза болсын, қаламыздың ауасы таза болсын, адамдардың денсаулығы күшті болсын. Сондай тілекпен тазалыққа ұлыс қосқанымыз. Байзақ Батыр Сағындықов Менделеев көшесінің 1-ші, 2-ші, 3-ші, 5-ші мөлтек аудан тұрғындары барлығы 200-ден астам адам өз ауласын тазалауға шықты. Тазалық жұмыстары қараша айының біріне дейін жалғаспақ. Айгүл Пралиева, Ерболат Жақаш, Ернар Сегізбаев, 7-7 News.